алейкум. мына соңғы кезде ата жұртқа шабуыл күшейіп кетті енді ақпараттық жақтан ә, және басқа жағынан енді кімдердің шабуылдап жатқандығын олардың кім екендігін соңына таман айтайық алдымен ата жұрт не істеді соған келейік бұл енді өзіміз дәріптегендік емес бірақ ә, мынау қоғамда <сос> саясатқа оқта текте келіп қалатын болмаса анда санда бір бір нәрселерге белгілі бір нәрселердің назар өзінің назарын аударуымен барып саясатқа мән беріп қалатын болмаса түрлі саяси жағдайлар қызған кезде саяси толқулар қызған кезде бір саясатқа мән беріп қалып қалған кезде жеке тіршілігімен айналысып кететін бір адамдар бар енді бұл халық халық болған соң бұндай адамдар бұлардың ішінде болады ондай адамдар Ө, жалпы Ҩ, Ө, бұндай адамдарды да, мынау саяси алаяқтар оңай адастырады сондай адасу болмау үшін кейде мынау арандатушылардың бір сұрауларына жауап беруге тура келеді да сондықтан енді сол мақсатта біз ата жұрт жөнінде кішкене сөйлейін деп отырмын бірінші атажұрт серікжан біләш кімдерді босатып алды дейді қытайдың лагерлерін үйрену орталықтары деп аталған тәрбиелі орталықтары деп аталған лагерлерін жаптырған толықтай болмаса да негізі соның жабылуына себепші болған және сонда қамалдардың қамалғандардың босауына себепші болған ата жұрт. Ата жұрт бұны істегенде бір мемлекет болып бір қысым жасап үкімет ә, болып барып оларға күш көрсетіп болмаса си цзиньпин ба, сияқты барып төбесінен бұйрық берген жоқ өйткені ата жұрт әлі де бір толық тіркелмеген ұйым партияның өзі толық тіркелмеген партия ал енді ата жұрт бұл қытайдағы қазақтарды қалай босатты дегенде кімдерді босатты дегенде соның өзін негізі партия болмай ақ тұрып ата жұрт ұйым негізінде соны жүзеге асырды бұл енді серікжанның ә, тікелей неменесі еңбегі деуге болады жеке басына жазуға болатын еңбек мысалы ол былай айтты ақ қағазға қара сиялы қаламмен арыз жаз қолыңдағы телефонды алда, да ә, камерасын аш та видеоға түсір өзіңді өзің видеоға түсір айт жыла басыңнан өткен тағдырды жарияла Жәлі. өзің жариялай өзің неғыла алмасаң біздің каналға салайық біздің канал арқылы таратамыз дүниеге сол арқылы дүниенің назарын аударамыз батыс ақпаратының құралына назар аударамыз батыстың ықпалды саясаткерлерінің назарын аударамыз батыстың ә, дамыған елдерінің назарын өзімізге аударамыз сол арқылы халықаралық келісімдер негізінде біріккен ұлттар ұйымының түрлі конвенциялары бар ә, сол конвенцияларға қол қойған қытай жетпіс сегізінші жылы біріккен ұлттар ұйымына кірген кезде қол қойған келісімдер бар конвенциялар бар сол конвенцияларды қытай біріккен ұлттар ұйымына тұрақты алқа ел есебінде атқаруға ғана емес сонымен бірге атқаруын қадағалауға да міндет алған сол міндетін орындадың орындадыңдар я орындамадыңдар деп ә, кеңірдегінен қысатын немесе қысуға шамасы келетін адамдар бар мемлекеттер бар біз солардың назарын аударсақ бұл іс қозғалады деп осындай бір бағдарламаны ортаға қойды және сол бойынша жұмыс істеді сол арқылы ақырғы есепте қытайдан осы концлагерьден босаған көптеген адамдар серікжан арқылы босады деуге болады ал енді егер серікжан болмаса мысалы көптеген ұйымдар бар иә мысалы тибеттердің моңғолдардың қытайлардың өздерінің фалнгу бар және басқалар соның ішінде біздер әбден білетін мынау ұйғырлар бізбен тікелей қатысы ұйғырлардан кімдер босады мысалы сіздер айтыңыздаршы ұйғырлар өздері кімдерді босатып алды ұйғырлардың бірнешеуі босағандарының өзі тікелей серікжанмен қатысты болды ғой атажұртпен қатысты болды ғой сіздер осыны ойлап көріңіздерші жоқ мынау ата жұрттан қатыссыз босады деп айта алатындарыңыз бар ма бір ұйғырлар келіп мына ұйғырды босатып алды деп кезінде кандализа райс деген мынау ұйғырлардың қадыр деген бір неменесін алып кеткен белсендісін босатып әкеткен бірақ одан басқа кім келді мысалы қайсы ұйғырды босатып алды одан кейін мынау лондон соты жөнінде көп сұрақ қойлады. лондон сотына неге бармадыңыздар немесе лондон сотына бармау арқылы мынау қазақтың арасына іріткі салды ә, лондон сотынан қысғанды дейді ақш соты деген қайда қалды қазақ соты деген қайда қалды дейді қазақ соты болады лондон соты болатындай лондон сотына сотына анау Ә, кім ербол өткенде айтты ғой өзі ә, лондон сотына британиядағы ұйғырлар британия үкіметі төрт жыл дайындалған деп серікжан америкаға барғалы төрт жыл болған жоқ әлі ә, болады қазақ соты алла бұйырса тіпті қазақстанның өзінде болатын шығар оның қандай кім кепілдік бере алады оған болашақтың кім болжай алады ұйғырлар ә, батысқа барып ереуілдетіп шулатып осы ұйғырлардың тақырыбын көтеруге оның ішінде шынайысы бар маймылдары бар ә, тыңшылары бар ірткі салушылары бар ұйғырлар ұйғыр болып шулап жүргелі 30 жылдан асты сол 30 жылда жетіскен үлкен жетістігі оның өзі сот емес оның өзі бір конференция тек аты сот онда судья болған жоқ судьяның орнында судья болды ол судья қандай судья ол судья заңгерлер сұрақ жауап куәгерлерден сұрақ қоюшы шын өтірігі деген дәлелдеуді қалатын. ал куәгер бар бірақ жауапкер жоқ ода үкім жоқ үкім қолынан не келеді олардың қандай үкім соны қытайға мәжбүрлей алад ма мәжбүрлей алмайды енді бұл жөнінде айтпай ақ енді біз ақшқа серікжан барғалы өзі бірнеше жыл болған шығар өз әлі төрт жыл болған жоқ қой егер біз отыз жылдан сондай дайындалып қимылдасақ қандай дәрежеге барар едік екінші лондон сотына барғанда біздің алаңдағанымыз не біз бұдан бұрын бірталай рет айттық ұйғырлардың көптеген ұйымдары бар олар қытай үкіметі террористік ұйым деп мойындаған шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше есе, ел есебінде қазақстан да оны террористер деп бекітіп тастаған енді біз атажүрттің мүшелері немесе атажұрт ұйымдастырып осыған қатыстыратын болсақ бізді де соған іліп қояды бұл бізді жабуға қолайлы нәрсе ата жұрттың қимыл әрекетін тоқтатуға өте табылмайтын сылтау ал ә, бізден барған адамдарды неге соттамайды неге оларға қылмыс ілмейді өйткені олар өздерінің адамы тіпті айланып келіп сол қытайдың өзінің адамы болуы да мүмкін неге өйткені ол лондон сотына барған адамдар немесе соны ұйымдастырып жүрген адамдардың өзі қытайда лагердің ой лагер жабылды ә, қытайда қазір жағдай жақсы деп одан қалса серікжанда бір кезде серікжанның жандайша болып серікжанмен немене қылып жүріп өздері туған туысқандарын арызданып жүріп босатып алып енді келіп серікжанға қарсы шабуылға өтіп жүрген кмб ның өзінің иттері жалдамалылар олар Ай, енді олар бармағанда кім барады олар бармаса серікжанды қалай жамандай алады одан кейінгі бір нәрсе лондондағы ы сотына тағы да бір бармаған себебіміз біз жарайды сендер осы сотты ашыңдар біз қолдаймыз бірақ біз бір нәрсені айтамыз қостық бір шарт ол не ә, лондон ұйғыр соты емес ұйғыр қазақ соты дегенді қосып қойыңдар дедік ал ол олар бұған қосылмайды қосылмады ербол айтады бұған төрт жыл бойы дайындалған оны бір күн екі күнде өзгертуге болмайды деп а төрт жыл бойы дайындалған болса қытайда қазақтардың тақырыбы көтерілгелі неше уақыт болды ербол неге соған бармаған неге сол кезде ербол ескертпеген ерболдың тіркелгеніне де төрт жылға жуық уақыт болып қалды ғой ербол бір сөзі өтпеді ма ерболдың соларға ендеше немнеге жандайшап болып жүр одан кейін төлем алып береді деген мәселені көп айтады адамдар иә серікжан төлем алып беремін деген ол төлем деген қандай нәрсе деп мынау қазір мынау россияның россия мен украинаның арасында соғыс болып жатыр россияның көптеген шетелдегі тыққан қаржылары тіпті тыққанды қойып ресми заңды түрде шетелге қойған кейбір қаржылар мен акцияларын шетел мұздатып жатыр батыс елдері неге украинаныңға соғыс бодауы ретінде төленеді деп бұл бодау деген сол құн қазақтар бұны бодау деп айтады соғыс деп. енді соғыс болмай бір мемлекет бі, бір халық бір халықтың арасында жүргізген түрлі мынау немнелер геноцидтер түрлі зәбір көрсету бір халықпен бір халық емес әдетте үкіметтің өзі белгілі бір адамдарға нақақ үкім шығарып нақақ соттаса оның сотталған күні үшін қайтеді соңында құн төлейді оның сол нақақ ә, қамалған күніне туралап соған кеткен шығынға туралап оның сол кездегі ә, құныкер есебінде нақақ құныкер есебінде төлеген шығындарына қарап соның еңбегін несін барлығын өтеп төлеп береді моралдық шығынмен қосып төлеп береді оның ә, рухани жақтан көрген зәбір жапасымен қосып атақ абыройын қалпына келтіріп соның барлығын төлеп береді бұл құн серікжан үкімет емес серікжан қазақстан үкіметі де емес ең болмаса қазақстанның билік басында отырған болса серікжанның бұған айтуға қауқар болатын еді сен мына адамдарға құн төле деп бірақ серікжан оған қауқарлы емес қой бірақ серікжан нен айтып отыр күндердің күнінде құн төлеу керек болса бүгін осы белсеніп шыққан адамдар ертең құн ала аласың ал бүгін белсеніп шықпаған адам ертең қайтесең, өкініп қаласың е, е кезінде түрмеде менде де жатып едім ғой менде де таяқ жеп едім ғой мен де сәбір көріп едім ғой әттең сол кезде не ай деген. мынау сол болашағыңа қаланып қойған негіз бүгін арыз бермесең бүгін өзің ашыққа шықпасаң ертең мынау заман ауысқан кезде құн төлейтін уақыт болған кезде сен өзіңді кім дәлелдей алады менде шығуым мүмкін мысалы ойбай де сабыр көрдім ғой қытайдан деп маған кім құн төлеп береді сол кезде мысалы сіз өзіңіз айтып көріңізші кім көрінгенге құн төлеп бере бере ма жоқ ондай нәрсе жоқ сол кезде қайда қалдың деп да айтады сен төлеймін десең құн төлейтін адам сен сол кезде қайда қалдың деп сол кезде айтады соған алдын ала жасалып жатқан дайындық бұл ертеңгіге салып жатқан жол болашаққа баратын көпірің ол серікжан саған көр қазып жатқан жоқ саған көпір салып жатыр жүретініңе жол салып жатыр бұны түсіну керек ұйғырлармен неге бірікпейміз ә, арасында осы серікжан іріткі салып жүр ұм, ата жұртта шеттерінен алаяқ дейді біз алаяқ болып кімнің ақшасын алдап алыптық әр рет серікжанмен сұхбат құрып жатқан адамдарды қоғамда жариялап отыр иә серікжан олардың тағдыры жайлы ә, кейбіреуі бір сағат екі сағатқа созылып кетеді мен соны кеңес қылып жатырмын кейбіреуін бөлісіп ретме ескертіп тұрып жазып қоямын ұзақ мен сабыр сақтап тыңдап өтіңіз деп серікжанды зерттеуге қажет болса соны тыңдап өтіңіздер әрбір лагерден өткен адамның әрбір зәбір көрген адамның әрбір алданған адамдардың басынан өткен тарихын айтып жатыр мысалы америкаға көшем деп америкаға барғысы келіп алданған адамның тарихы одан кейін анау қайрат деген жігіттің жақында түркияға қашып кеткен қазақстанда әлгі пана сұраушы куәлігін алып сол пана сұраушы куәлігін серікжан алып берген ал сол пана сұраушы куәлігін серікжан алып берген адамның адамға тағы да біреулер Ә, келіп оны азғырып ойбай түркияға барсаң айтеді түркияға барсаң бүйтеді сені канадаға серікжан жібергісікеп отырған жоқ деп құлақтан теуіп азғыртып оны ол неменеге барып түркияға барып енді анандай тағдырға душар болды енді сіздер серікжанның сұхбаты болды ғой сонымен соны Енді соңғы кезде мынау ата жұрттың белсенділері жер жердегі оеі ата жұрттың басшысы бекзат мақсұтхан оны неше күн қамалып шықты одан кейін мына гүлназ серікбаева деген ыіы қыздың үстінен назым табілдиева одан кейін павлодардағы әсен одан кейін жадыра дүйсекеева деген анау жаңаөзеннен оанеін тағы да өскеменде бір белсендіміз болып еді ол кісінің атын ұмытып қалдым кешіріңіздер сол кісілердің үстінен қылмыстық іс қозғап болмаса сол кісілерді қайта қайта полиция шақырып үкіметке шақырып әкімшілікке шақырып анау ішкі істер немененің ішкі саясат бөлімінің адамдары жолығып деген сияқты болмаса мұғалімдер арқылы балаларына қорқытып үркітіп соның бәрін неге істеп отыр жалпылай айтқанда бұл билік ата жұрттан алаңдап отыр өздерінің артынан алаңдап отыр болашағынан алаңдап отыр ата жұрттың ықпалынан қорқып отыр қазір ата жұрт қазақстандағы анау мынау ұйым емес негізгі ықпалды ұйымдардың ықпалды топтарының біріне айланып қалды әрине қаржылық қыспаққа байланысты ә, біз емін кең көсіліп әрекет ете алмаймыз егер қандай да бір қаржылық мүмкіндігіміз болғанда ол тіпті де үлкен әрекеттер жасауға болады бұл халықтың белсенділігіне байланысты нәрсе ғым, бірақ соның өзінде атажұрт ықпалды топқа айланды мынау россияның күннен күнге завалға бет алуы қазақстан билігінің артқы тірегін екі тірегі болса соның екі тірегінің біреуін біреуінен айырып бара жатыр сенім қалдырмай бара жатыр одан кейін мынау қытайдағы жағдай қытайдың да экономикасы күн санап тығырыққа тіреліп құрдымға бет ала бастады өзі осының барлығын іштері біліп құштері сезіп артынан алаңдап отыр сондықтан жаңағы ержан тұрғынбай сияқты адамдарды айдап салып отыр ал ержан тұрғынбайға сұхбат беріп отқан адамдар Ө, олардың барлығы керемет бір бізге бір қауіп төндіретін нәрсе емес біз жылдар бойы Ө, бұл ержан тұрғынбайдың бізге шабуылдағаны бір жылдан асып кетті ғой біз неге неғымадық басында ержан тұрғынбайға қарсы бір сөйлейік дегенбіз бірақ секең айтты бұл өз бетін өзі ашсын деп өз бетін өзі ашты ержан тұрғынбайдың артында кім тұр ұлттық қауіпсіздік тұр ержан тұрғынбайдың өзі бір менімен бір телефон арқылы сөйлескенде айтып қалды ма мен украинаға барғанда украинаға барғанда айтпады ғой деймін телефон арқылы сөйлескенде айтып қалған бір кезі бар еді есімде қалмапты кейін есіме түсіп жатыр осы соңғы кезде милицияда істедім деді ғой деймін енді бұл ә, соңғы кезде біреулер айтып жүр мынау қызылордада полицияда істеген екен орыстар айтады екен ыыы орыстардың бір данышпан айтқан сөзі екен бұл ыы адамды полиция қылу оңай бірақ полицияны адам қылу қиынның қиыны бұл айланып келгенде кембишндік көп отыр ғой енді үш әріп бұл қазақстан кембсына қызмет істеп отырған жоқ қытайдың кембсына қызмет істеп отыр өйткені қытайдың ең үлкен жауы болып отыран, қытайдың отырған қытайдың қылмысын әлемге әшкерелеп отырған атажұрт партиясына құтырна шабуылға өтіп отыр енді бұл баяғыда ә, бір мені топас деген бір сөзі бар еді бір бұл енді керемет алғыр адам өзін сондай санайды ержан тұрғынбайға айтарымыз ержан тұрғынбай сен егер алғыр болсаң мына саяси жезөкше дейтін нәрсе бар тарихтан қалған термин осы саяси жезөкшелікті қой бұл ұят болады ұят нәрсе бұл кейін ұрпағың сені қандай қалай еске алады сенімен қалай мақтанады әкең кім болды шешең кім болды дегенде қалай ойланып не жауап береді елге несімен мақтанады сол жөнінде ойлануым керек полицияда істедім одан кейін жеке кәсіп қылдым одан кейін оппозиция ә, болдым десең ел сене береді деп ойлама сенгенбіз бір кезде адамбыз ғой пендеміз ғой біз бірақ сен өзіңді өзің әшкерледің. біз әшкерлемедік біз қуыз сен кімсің қайдан келдің деп hmm. енді бұған қауіптенбейін десең неғылмайын десең елемейін десең бұл кім екенін айтпай ақ десең бұл өзі әшкерелеп жатыр өзі айтып жатыр ұлттық қауіпсіздік комитетінің ата жұрттың ә, неменесіне артына түскені мен бұның әрекеті екеуі бір біріне сай келіп отыр жаңағы белсенділерді қудалау мен бұның қаралауы біз бұдан артық ештеңе айтып керек жоқ менңше болса кеңірдекі созып дауласып ой деп жамандап бір ақылдылығын айтып берейін бұл айтады үнемі бағдарламам бар менің міне бағдарлама дайын біз былай жұмыс істейміз жиырма 20, 20 адам дей ма елу мың адам дейді былтыр жиырма мың дейтін кейін жиырма мың деп шыққаннан кейін бұл жиырма мың деген санды айтпайтын болды қазір елу мыңға өсті енді тоқаев бір күні елу мың терролист десе бұл тағы не деп құбылатынын білмеймін елу мың адам болады екен елу мың адамды жинайды екен еркін қазақ ә... немене халық таңдауы деген партияға елу мың адам жиналғаннан кейін елу адам бұл италияда тұрады екен бұл елу мың адам ата жұртқа лап қоя неменеге лап қояды екен ақордаға лап қояды екен да де ақорданы басып алады екен ақорда ержан тұрғынбайдың халық таңдауы партиясы таңдауын қашан жасайды еркін қазақ еркіндікке қашан шығады деп қарап отырады екен да ешқандай дайындықсыз аналар лап қойып келе деп аналар лап қойып келе жатқан кезде чемодандарын жинайды екен да шетелге тұра қашады екен содан кейін ержан тұрғынбай ұшып келеді екен осы ма ержан тұрғынбайдың бағдарламасы елу мың қазақты білмеймін енді бес қазақ шығатын шығар сеніп ержан тұрғынбайға басқа не айтам? мақсат ержан тұрғынбайды жамандау емес әркімнің саяси ұстанымы көзқарасы бар мақсат бұл жерде ата жұртқа жасалып жатқан шабуылдың сыр сипатын мәнін түсіндіру жақсы аман болыңыздар